Сәлематсыздар ма, менің құрметті гүлсегіш достарым. Міне енді сіздерге роза гүл туралы айтайын деп отырмын. Роза гүлінің күтімін айтыңызшы дегесін. Сол роза гүлінің күтімі туралы өзім қалай күтем, солай айтайын деп отырмын. Әйтпесе әркім әртүрлі жасайды ғой, енді әркімнің өзінің тәжірибесі бар. Мен өз тәжірибемді айтайын деп отырмын. Енді мен роза гүлім бұны былтыр еккен, биыл 2-ші жыл отыр. Бұны мен көктемде қидым, күзде қиған жоқпын. Біреулер күзде қияды, біреулер көктемде қияды. Мен күзде уже түбін топырақпен көміп қойып қоям, ештеңе болған жоқ. Қыстады, ондай қатты қыс болған жоқ. Көктемде қидым, көктемде қиып, уже бүршіктеніп жатқанда көктемде қидым, суын құйдым, тыңайтқышын бердім. О баста біріншісінде почка беріп жатырғанда азоты көптеу удобрениені бересіздер. Мен соны айттым сіздерге. Азоты көп болса, азот ол астында тамырына, жаңағы фосфор жапырағына жауап береді, калий гүліне жауап береді деп, сол азотныйды құйып, сосын кішкене жапырақтарын шығарып, зеленый масын шығарып, тамырларын жақсы алып кетеді, сосын жапырақтары шығады. Содан кейін барып, уже фосфор, калий көптеуді құям, жаңағы удобрениені. Не болмаса нитромофоска деген пропорция бұнда бірдей азот, фосфор, калий 15-15-15 пропорция. Жаңағы міне сіздерге оны көрсеттім. Бұны үйдің гүлдеріне де құям, және минеральный удобрение дейді. Бұны даладағы гүлдерге де құям. Міне мынандай баклажкаге езіп, мынандай баклажкаге жыл суға езіп аламын да. Бұл деген гранулированный, көрсетейін. Бұны көрсеттім сіздерге. Міне мынандай гранулированный. Осы столовый ас қасықпенен бір қасық удобрение нитромофосканы мынандай 10 литр суға еземіз. Баклажкаға езіп алып, мына 10 литр суға таза суды құйып, осыған жаңағы баклажкадағы езген езіндімізді құйып, осыменен әрбір гүлдің түптеріне құйып шығамын. Так, күзде құйдым, тыңайтқышын бердім, гүлі шықты. Енді міне гүлдеп жатыр қазір. Енді мына гүлдеп болып жатырған жаңағы гүлдеп болып жатқан гүлдерін түбінен қиып тастаймыз. Неге? Себебі ары қарай жақсы гүлдеу үшін ол мына астына жаңағы дәнін жинап, семенасын жинап, бүкіл күшін осыған кетіреді. Сол үшін, күшін жоймау үшін гүлдеп болған мына гүлдерін қиып тастап отырамыз. Сонда бір жазда бұлар гүлдей береді ғой, бәлен қара күзге дейін гүлдей береді. Так, осынысын қиып отырамыз, жақсы гүлдеп, пышны өсу үшін. Сосын мынандай болады, дикий бір жапырақтар өседі осындай. Міне, оны өздеріңіз байқайсыздар. Роза гүлінің өзінің жапырағына ұқсамайтын, мынандай жұмсақ, светлый, жасыл, осындай бір шығады, мынандай. Сонысын түбінен алып тастап отыру керек. Түбінен алып тастап отыру керек. Так. Міне мынандай алып тастап отыру керек. Бұл да өзіне күшін, жаңағы роза гүлінің күшін жақсы алады бұлар. Сол үшін бұл жаңағы жабайы, мына жабайы жапырағына күшін жоймау үшін біз бұны да алып тастаймыз. Міне. Мынандай сізге бұл білінеді. Міне мынандай басы жұмсақ, осындай жапырағы ақшылдау, жұмсақ келген мынандай сабағы шығады. Бұны да алып тастаймыз. Себебі роза гүл бұған күшін кетірмеу керек. Так, және мына жерде міне гүлдеп болып жатыр, уже мынау көрініп тұр. Мыналар свежий уже атып жатқандар. Міне мына гүлдеп болып жатқанын, астына тұқымын жинап осыған күш кетірмеу үшін бұны да қиып тастаймыз, түбінен алып тастаймыз. Бүйтіп. Оя, иісі керім. Иіс дейтін керім енді. Ароматы жақсы екен. Міне иістіп уғыт жасап тұрамыз. Басқа ешқандай ештеңе керек емес. Удобрениені 10 күн сайын құямыз, сіздерге айттым оны. Әр айдың 10-ы, 20-сы, 30-ы. Сол аралықта мен тек таза су құям. Қалған 10, 20, 30-ында осы нитромофоска деген жаңағы тыңайтқышты құям.
удобрение көп, әркім әртүрлі өзінің ұнатқан тыңайтқышын құя береді. Енді мен өзімнің жаңағы мына нитромофоска деген осы маған ұнайды. Бұның ішінде пропорция бірдей, азот, фосфор, калий 15%-тен бірдей. Сол үшін мен осы нитромофоска осыны құямын. Енді басқа, енді ауруларына келетін болсақ, бұларда тіля болады. Тілядан құтылу үшін бірінші құмырсқадан құтылу керек. Құмырсқа дейтін тіля тасиды. Құмырсқаның көптеген улары көп. Сол құмырсқадан құтылсақ, тіля да кетеді. Тіляға енді актара, алатар, искра, микс деген көп қой. Соларды шашып, одан да құтылып, жаңағы гүлімізді ары қарай өсіре беруімізге болады. Енді құттай да болса пайдам тиіп жатса сіздерге көп-көп рахмет. Комментарий жазып жатқандарыңызға, қыздарға көп-көп рахмет айтам. Сіздердің де гүлдеріңіз жайнап, өсе берсін. Заман тыныш болсын. Мына карантиннен аман есен құтылайық. Сау, саламатта болыңыздар. Пока-пока.